Видеоны бастамастан бұрын мен сіздерге Айдын Пубыгы деген баланың каналын ұсынғым келіп отыр. Бұда 24 подписчик бар, екінші бөлімін күтіңіздер дейді. Және де достар, топ жете алып қалдым дейді. Айдын Пубыгы деген баланың каналына тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, және де қоңырау басып кетіңіздер. Бірін қараңыз, шапкасы да бар, авасы да бар, күшті екен. Енді осыған тіркеліп кетіңіздер. Ал келесі пиарға кеттік. Келесі бала Рэй. Бұл бала Пубыгы мобайл қызық ойын болды деген. Біріншісі CSGO демка мувик дейді. Және де оның шапкасын қараңыздар, достар, шапкасы қандай керемет. Даже маған ұнап тұр бар ғой шапкасы. Шапкасы авасы өте керемет, маған ұнады. Осы балаға тіркеліп, 177 подписчик бар екен, 90 немесе сізге дейін бара алсаңыз 100 подписчик жинап беріңіздер. Ал давайте видеоға кеттік. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздерге Skype-пенді қалай хак қылуды үйретемін, яғни взлом. Ол үшін бізге HackUp деген программа қажет болады. Мен бұның бәрін жаңалықтан үйреттім. Негізі менде бұл баяғыдан бар. Еді мен жаңадан осыны үйретіп сіздерге үйреткім келді. Бірінші біз бұны негізі мен 1-2 ай бұрын білетін едім. Менің каналым Let's Play болғандықтан түсіргім келмейді, бірақ менің кейбір көрермендерім сұрады, сол үшін түсіруді шештім. Енді осыны көріп кетіңіздер. Бірінші Skype-пенге кіреміз. Country дегенді басамыз. Енді осыны күтейік. Енді менің көрермендерім менің видеоларымды шексіз көре берулеріне болады. Бұны Skype-пен сіздер хак қылып алсаңыздар. Енді осы видеоны көре беріңіздер, кеттік. Енді бұның толғанын күту қажет біз енді. Осы толады ғой бізде. Менде де зарядка, ойбай. Өйстіп басып алсаң романда негізі. Менде зарядка аз болып тұр. Жаңа соткіме зброс жасап, сіздерге бірден түсіріп отқан кезім осы. Енді макет хака дегенді басамыз. Көрдіңіздер. Бірінші remove дегенді басамыз, удалить етеміз. Инсталды басамыз. Настройканы басамыз. Көрдіңіздер. Кішкене яркосын көбейтіп қойын. Мынаны бүйтіп қоямыз. Ең бірінші басынан бастап сіздерге үйреткім келіп отыр. Енді осы Skype-пенді істей аламыз. Бірінші біз Skype-пенді осылай установить етеміз, remove-мен удалить етеміз, install-мен жүктейміз. Сосын біз сразу открытті басамыз. Сосын открытті басып, мына жердегі басамыз, start with VPN дегенді. Сосын бүйтіп басып тастаймыз да, на HackUp датаға кіреміз да, close деген басамыз. Сол ғой енді. Skype-пенге кіреміз. Сосын Prense деп тұрады. Prense дегенді басамыз. Міне. Осы жерде Prense деп тұрады. Prense деп тұрады. Көрсетейін. Prense деп тұрады. Міне. Осы Prense дегенді басамыз. Содан кейін мына жерде local info деп тұр. Local info дегенді басамыз. Сосын мына жерде күте тұрыңыздар. Activate Direct Time K деп тұр. Міне, Activate Direct K деп тұр. Міне. Осыны кетіреміз. Сосын кетіреміз. Содан кейін кетірейік осыны қазір. Мынаны басамыз да бәрін кетіріп тастаймыз. Сосын save дегенді басамыз. Сосын close басып кетеміз. Сосын мына жерде user ID деп тұр. Міне. User ID деп тұр. Міне. User ID, соны басамыз қазір. Басамыз да User ID дегенді басамыз да мына жерге дейін кетіреміз. 444 дегенне дейін кетіреміз. Сосын 220
1598. Бұның бәрін описаниялар асып кетемін, ұмытып қалатын болсаңыздар. 220 1598. Сосын сейфті басамыз, колес деген бас шығып кетеміз. Сосын Sky Infoға кіреміз. Міне Sky Info. Осыны басамыз да, мына жерде Available Traffic деп тұрады. Міне осыны басамыз. Короче, міне 500. Осыны біз қалағанымызша қоямыз. Қараңыздар, міне көп қылып қоя береміз. Короче, әркімде әртүрлі жерде тұрады, соның бәрін өзіңіз іздеп тауып аласыз. Бірақ Local Info мен Sky Infoға кіріп істейсіздер. Мысалы, мен тағы қанша көп қылып қойын. Сосын Save дегенді басамыз, Close'ді басамыз. Сосын мынаның бәрін кетіріп тастаймыз. Бәрін, содан кейін біз Sky VPN-ге кіреміз. Содан кейін біз мынаны бассиктеп премиумге қоямыз да. Сосын любой Жапония ма, Канада ма. Жалпы негізі мына жерде нормально, өзіңіз қарайсыздар. Міне енді қараңыздар, менде 2 миллион ма, 2 миллион 971 мың 552. Не деп кеттім? 2 миллион 97 мың 152 деген. Осындайға дейін барып кетті. Енді сіздер осы арқылы кіре аласыздар. Қазір бұны мен сіздерге тексеріп көрсетемін. Короче, міне енді біз міне менде ше единица жоқ, мегабайт жоқ. Осындай регистрация в сети деп шығып тұрады ғой, білесіздер ғой. Интернет жоқ болса, единица жоқ болса, енді бұны біз Sky VPN-ге кіреміз. Мен мысалы United States па жоқ, Германияға қойайын да, Connect-ті басайын, сосын OK дегенді басамыз. Сосын бізде толады. Сосын үстінен негізінде осы 6, 7, 8, 10-ға дейін барса, уже нормально ұстайды. Мысалы 8, 9, 10 болды. Қараңыздар, атмен аны басамыз. Біз мына YouTube-ға кірейік. Мысалы YouTube-ға кіреміз. Қай YouTube-ға кіріледі? Міне YouTube-ға кірілді, менде вообще интернет жоқ. Мысалы бір YouTuberді көрейік. Мотивация дейді. Міне қараңыздар, түсіріліп жатыр, лайк басуға болады, подписаться етуге болады. Міне осылай, осы ұстап тұр. Сіздермен болған Тайм. Келесі видеода кездескенше. Каналға жаңадан келгендер болса тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Давайте.